сүмбүлшөш карай көзүңө таттай сөзүң көрбөйсүң жүргөнүңдө жалгызым. Еркін Дәуешұлы мен Хамиля Құлбекқызы 60 жылдан бері бір шаңырақ астында тату-тәтті тұрады. Отбасы иелері Ақмола облысының құрметті азаматтар қатарында. Олар Ақкөл, Қарабұлақ секілді елді мекендерге 3-4 жаңа мектеп салғызып, білім саласындағы өзекті мәселелердің шешімін табуға атсалысқан. Қазіргі уақытта шаһарды өркендетуге белсенділік танытып жүр. Бұдан 60 жыл бұрын 1963 жылдың жаз айы, сонда ең бірінші екеуміз кездестік. Екі ұстаз Кеңес орта мектебінің қабырғасында содан аман есен танысып, бір-бірімізбенен білісіп, содан кейін 60 жылдың 7-ші қарашасында үйлену тойымызды өткіздік. Ардагер ұстаз 1939 жылы 8 қазанда Амангелді ауылында дүниеге келген. Қарағанды мемлекеттік педагогикалық институтының физика-математика факультетін бітірген. Еселі еңбегімен білім саласының үздігі атанып, қоғамдық жұмыстармен белсенді айналысып келеді. Бүгінге дейін 5 кітабы жарыққа шығыпты. Ар жағында Қарабұлақ деген сапқоз болды. Ауыл. Сол ауылдың мектебіне директор етіп ауыстырды. Сол мектепте 8 жылға тарта қызмет атқардым. Содан кейін сонда зейнеттен пенсияға шықтым. Сонымен еңбек өтілім берді қазір 57 жыл. 57 жыл қызмет атқарып, мінекей онымен қоса қоғамдық жұмыстармен айналысам, осы күнге дейін айналысып жатырмын. Еркін Дәуешұлының сүйікті жары Хамиля Құлбекқызы күміс алқа иегері. Кейіпкеріміз 52 жыл математика пәнінен сабақ берген. Хамиля ханым Ақкөл өңірінің әлеуметтік дамуына да зор үлес қосыпты. Менің оқушыларым әр уақытта да фланговый отряд дейтіміз ол уақытында. Сондан жарысамыз, қайсымыз бірінші өтеміз деп бірінші өткізіп, сол балаларымды мен Москваға дейін алып бардым. 52 жылымда пенсияда жүрсемде сол мектепте математика сабағынан бердім. Ерлі зайыптылар 6 ұл қызынан 11 немере, 4 шөбере сүйіп отыр. Тұңғышы Гүлнар жеке кәсіпкер, ал ортаншы ұлы экономика ғылымдарының докторы. Ал басқа балалары республикалық дәрежедегі қызметкер. Дәуешевтер әулеті 2019 жылы мерейлі отбасы байқауында 2-ші орынға ие болды. Еркін Дәуеш ұлының қызметтігі жетістігі ескеріліп, 2014 жылы құрмет ордені берілген. 500-ге жуық мақала жазған қаламгер алдағы уақытта туған жері Ақкөл ауылы жайында кітап шығармақ.